Мемлекет басшысы Жамбыл облысында болған жарылысқа байланысты шұғыл жиналыс өткізді. Бұл туралы Ақорда хабарлады. Жиынға премьер-министр, құқық қорғау, қорғаныс, қауіпсіздік және басқа да күшті құрылымдардың басшылары қатысты. Қасым Жомарт Тоқаев Жамбыл облысында болған төтенше оқиға салдарынан қаза тапқан азаматтардың отбасыларына көңіл айтып, зардап шеккен адамдардың тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Сондай-ақ бірқатар тапсырма берді. Біріншіден, төтенше жағдайдың салдарын жою үшін ведомствоаралық мемлекеттік комиссия құрылып, оған премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр басшылық етпек. Екіншіден қаза болған азаматтардың отбасын әлеуметтік қорғау және зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсету үшін барлық қажетті шара қабылдансын. Үшіншіден денсаулық сақтау министрлігі төтенше оқиға салдарынан жарақат алған азаматтарға жан-жақты медициналық көмек көрсетуді ұйымдастырсын, деді мемлекет басшысы. Айту өтейік, Жамбылдағы жарылыста 9 адам қаза тапты. Олардың тізімі жарияланып, кейбірінің аты-жөні анықталып жатыр.